Қайырлы күн ардақты ағайын. Шойын жолда шыңдалғандардың еңбегі қашанда қошеметке лайық. Осындай күрделі жұмыстар атқарып жүрген шойын жолшылардың ішінде пойыздар станцияға тоқтағанда вагондардың дөңгелегін тексеріп жүрген адамдарды көретініміз рас. Солардың бірі сұрыптау дөңесіндегі аса көңіл бөлуді және асқан шеберлік пен ептілікті талап ететін ең маңызды мамандықтардың бірі вагондар қараушысы болып табылады. Құрметті көрермен, біз бүгін жұмысшы мамандықтар жылы аясында өтіп жатқан еңбек адамы ел мақтанышы жобасының кезекті қонағы Қандағаш вагон депосының техникалық қызмет көрсету бекетінде еңбек ететін аға вагон қараушысы Менязов Нұрлан Махамбетұлымен кездесіп, жұмысының қыр-сырын бөлісетін боламыз. Нұрлан Махамбетұлы, қайырлы күн, күніңізге сәттілік тілейміз. Енді халқымызда жұмыстың көзін тапқан байлықтың өзін табады деген сөз бар. Кәсібіне адал әрі жауапкершілікпен қараған адам қашанда лайықты бағасын алады. Біз бүгін кезекті жобамыз аясында нағыз еңбек адамы деп осы салада сізді таңдап келіп отырған жайымыз бар. Сізбен бірге кездескенімізге, қауышқанымызға қуаныштымыз. Ал енді сұхбатымызды бастасақ, Нұрлан мырза, жалпы енді сұхбатымыздың алғашқы сұрағы дейік, өзіңіз туралы айтып өтсеңіз, отбасыңыз туралы бір қысқаша таныстырып өтсеңіз. Қайырлы күн, мен Менязов Нұрлан Махамбетұлы 1972 жылы Ақтөбе облысы Байгайын ауданында дүниеге келгем. 1986 жылдан бастап осы Қандағаш қаласында тұрып келем. 1991 жылы Қандағаш вагон депосында жұмысқа кіріп, 34 жыл еңбек етіп келем. Қазіргі уақытта отбасым бар. 5 баланың әкесімін, 4 қызым, 1 ұлым бар. Тамаша. Енді Нұрлан мырза, жалпы өзіңіз білесіз, темір жолдың жұмысы тынымсыз әрі күрделі жұмыс. Енді сіздің негізгі міндетіңіз қандай? Жалпы дөңгелектің дыбысын анықтау ғана ма, әлде басқа да бір атқаратын қызметтеріңіз бар ма? Енді темір жол саласы ол өте күрделі жұмыс. Ол күннің қыстың аязына, күннің ыстығына төне білу керек. Енді пойыздың дөңгелегіне келетін болсақ, олардың ақаулары өте көп, соларды таба білу керек. Және ішінде кетіп жатқан адамдарды қауіпсіздік, аман-есен баратын жеріне жеткізу керек. Қазақта еңбектің наны тәтті дейді. Жалпы енді осы, жаңа өзіңіз айтып өттіңіз, 34 жыл еңбек өтілімі бар деп, енді қаншама жыл еңбек жасадыңыз, осы кәсібіңізбен, осы жұмысыңызбен мақтанасыз ба? Әрине мақтанам, жұмысыммен мақтанам. Әр саланың қуанышы мен қиыншылығы қатар жүреді. Ең бастысы өз жұмысыңды жақсы көру, үлкен жауапкершілікпен адал еңбек ету. Сонымен қатар өзім қатарлас келатқан әріптесім, мысалы Өтешев Сәрсенбай Назарұлы, ол да 30 жылдай стажы бар, жұмыс істеп келатқан, қарайлас жұмыс жасап келатқан. Одан кейін Нұранов Серік, 32 жылдан астам уақыты бар. Сондай айта берсек, адамдар мысалы көп бізде жұмыс жасап жүрген, солардың еңбектеріне сәттілік тілеймін тек. Әдемі. Енді осы иық тіресіп, өзіңіз айтып өттіңіз, күннің ыстығына, суығына қарамай деп иық тіресіп келе жатқан әріптестеріңізге алғыс білдіріп жатсыз ғой. Көп-көп рахмет, сіздің де еңбегіңіз жемісті болсын дейміз. Енді өзіңіз айтып өттіңіз, 5 баланың әкесімін деп, 4 қызым, 1 ұлым бар деп, мінекей артыңыздан еріп келе жатқан атқамінер азаматыңыз дейді. Осы өзіңіздің жолыңызды қуып, әке, мен де темір жолшы болам, мен де осы сіз секілді халыққа қызмет етемін деп келіп тұрса, қалай қарайсыз? Өзіңіздің осы мамандыққа түсем десе? Енді мен өз қыздарыма темір жолда жұмыс жасау қажет емес деп ойлаймын. Өзім ер балама енді ол өз еркенді. Жұмыс жасай ма, жасағысы келсе өз еркімен өзі қалайды соны. Қандай мамандық болмасын, ең бастысы сүйіспеншілікпен, жауапкершілікпен өзі қарайды. Нұрлан мырза, енді осы сұхбат барысында байқап отырмын, осы еңбегіңіздің еленгені, кеудеңіздегі төспелгіні байқап отырмын. Сол туралы бір айтып өтсеңіз. Ол өзім төспелгі, ол Қазақстан темір жолын 120 жылдығына берген еңбегім үшін. Сол үшін марапатталды. Одан кейін екінші мына 30 жылдан асты деп тұрмын ғой, 30 жылдан. Сол 30 жыл еңбек еткенім үшін екінші немде. Значогымды сол табыс етті жақын арада. Енді осы 2025 жылда
президентіміз жұмысшы мамандықтар жылы деп жариялаған болатын. Осыған енді көзқарасыңыз, өзіңіздің ойыңыз қандай? Енді өз көзқарасым жұмысшылығында осындай қазір жастар келіп жатыр, жастар жылы дейді ғой, көптеген жастар келіп жатыр. Сол осы мамандықты таңдап, сол жастар мамандықтарына үйретіп жатырық. Сол өзіміздің вагон жөндеу қарау керектігін, қалай ақау табу керектігін, сондай көп заттарды, өздеріне керек заттарды үйретіп, көрсетіп сол жатырмыз жастарға. Өзіңіздің тәжірибеңізбен бөлісіп жатсыз? Өзіміздің тәжірибеммен бөлісіп жатырмын. Тамаша. Осындай көптің көзіне түсе бермейтін осындай маман иелерінің осы жылы бір еңбектері еленіп жатқанына біз де қуаныштымыз. Енді тағы да бір кезекті сұраққа берсек, осы бір жұмыстан тыс немен айналысасыз? Қандай бір басқа қызығушылығыңыз бар ма? Қандай бір? Осыдан басқа тыс шаруашылығында өзім 2 күндік демалыс кезінде бау-бақшамен айналысам, өзім бау-бақшам бар. Сол бау-бақшамен айналысып, 2 күн шаруамды сол бау-бақшаға бөлемін. Тамаша. Рахмет көп. Ең бастысы айтып жатсыз, өзінің қалаған мамандығын жақсы көру керек, сүю керек, шын ынтасымен берілу керек деп жатсыз. Осы тұрғыда енді бір жастарға өзіңіздің шынайы тілегіңіз болса? Жастарға тілегім тек ең бірінші зор денсаулық, мол бақыт, тек аман-есен жақсы биіктерден жұмысында көріне берсін деп тілеймін. Әке-анасының аты отқан үмітін ақтасын деп. Көп рахмет, тамаша. Нұрлан Махамбетұлы, сізге бізбен бірге болып бір күндік жұмысыңызды бөліскеніңізге ризашылығымызды білдіре отырып, отбасыңызға амандық, береке, бірлік тілейміз. Денсаулық тілейміз, қажымас қайрат, жұмысыңызға сәттілік тілейміз аға. Біз қашанда өзіңіздей азаматтармен мақтанатынымызды әрдайым естеріңізге сақтайды деген сенімдеміз, және кейінгі жастарға үлгі етеміз. Еңбегіңіздің жемісін көріп аман жүріңіз деп тілек білдіргіміз келеді. Аумин, рахмет. Құрметті көрермендер, ауыр еңбектің ыстығы мен суығына қатар төзетін еңбек адамы қашанда мақтанышымызға айнала бермек. Біз де өз кезегімізде жұмысшы мамандықтарды насихаттауда жұмысымызды жалғастыратын боламыз. Келесі кездескенше аман болыңыздар.